футболдан 2020 жылғы Европа чемпионатына іріктеу аясында Қазақстан ұлттық құрамасы Астана аренада Бельгияны қабылдады. Ойынның турнир кестесі тұрғысынан ешқандай маңызы жоқ еді. Бельгия құрлық чемпионатына баратын жолдаманы өткен турда алып болған, ал Қазақстан ондай мүмкіндіктен Кипрден ұтылған соң айырылған. Дегенмен де өз алаңында қонақтардан ойсыла ұтылған қазақстандық құраманың ойынның нәтижесі деп айтуға болмайды. Осы орайда қазақстандық бапкер Михал Билек басты мәселені тілге тиек етті. Қазақстан футболшылары шетел чемпионаттарында ойнауы тиіс, мәселен Ресей премьер-лигасында. Сондай-ақ еурокубоктерге көптеп қатысса дұрыс болар еді. Тәжірибе солай жиналады, дейді Михал Билек. Бұл соғу жағынан да ақсап тұрғанын тілге тиек етті. Әр матчта қақпаны дәл көздегіміз келеді, бірақ Бельгия әлемнің ең үздік командасы, оларға қарсы ойнау оңайға соқпады, дейді Билек. Еске сала кетейік, Қазақстан құрамасы Бельгиядан 0-2 есебімен ұтылып қалған болатын. Михал Билек шәкірттері қалған екі ойынды сырт алаңда Сан-Марино және Шотландияға қарсы өткізеді. Қазақстандық балуан әлем чемпионы атанды. Ұлттық құраманың соңғы 20 жыл бойы жете алмай келе жатқан жетістігіне 58 жастағы Хасенхан Серғазиев қол жеткізді, деп хабарлайды Хабар 24. Ол Грузия астанасында өтіп жатқан ардагерлер арасындағы әлемдік аламанға қатысқан болатын. Грек-рим күресінен сынға түскен жерлесіміз өз салмағында қарсыластарына шақ келтірмеді. Шешуші финалдық сында түрік палуанын есеп басымдығымен ұтты. Осылайша жаркенттік спортшы дүниежүзілік додада топ жарып алтын жүлдеге ие болды. Енді осы қайсарлықпен қайратты қазір ел намысын қорғап жүрген жас жігіттерге де үлгі болса, дейді сала мамандары. Өткен жуырда ғана елордада өткен әлем чемпионатында ұлттық құрама бір алтын да ала алмаған еді. Еркін күрестен Дағыстан халықаралық турнир өтіп жатыр, деп хабарлайды Олимпик кейзет. Қазақстандық еркін күрес шебері Азамат Дәулетбеков 86 келіге дейін салмақ дәрежесінде қарсыласына шақ келтірмей жарыс жеңімпаз атанды. Азамат финалдық белдесуде жергілікті балуан Арсен Али Мусалалиевті 8-5 есебімен жеңді. Ал жартылай финалда ол Сармат Сархоковты 10-0 есебімен таза жеңген болатын. Шымкентте садақ атудан халықаралық турнир өтіп жатыр. Кеңес одағының батыры Қарасай Спатаевты еске алуға арналған 44-ші халықаралық турнир Қажымұқан атындағы орталық стадионның садақ ату алаңында өтуде. Турнирге Өзбекстан, Тәжікстан, Грузия елдерінен 200-ге жуық спортшы келіп бақ сынасты. Мергендер 50-30, 70-60, 90-70 метр аралығында бақ сынасты. Садақшылар арасында Қазақстан құрама командасының олимпиадаға жолдама алған спорт майталманы алматылық Санжар Мусаев та бар. Ұлттық құрамада 3 лицензия бар. Еркектер командасында келесі жылғы Токиода 2020 олимпиада ойындарына. Мына қазіргі өтіп жатқан жарыста біздің қарсыластарымыз өте жақсы дайындалған. Өте қиын болады, бірақ соған қарамастан өзіміздің еліміздің намысын қорғап, көк туымызды желбіретуге ант етеміз. Айта өтейік, садақ атудан Қазақстан құрама командасы Голландияда өткен әлемдік турнирде 6-шы орынды еленіп, Токиода өтетін олимпиадаға лицензия алған. Жерлестерімізді биіктен көріне деген сенімдеміз. Естеріңізге сала кетейік, Шымкентте өтіп жатқан 44-ші халықаралық турнирдің ақтық ойыны 18-ші қазан күні өтеді. Сондай-ақ Шымкентте Есіркеп Батыр атындағы жасөспірімдер арасында күрестен халықаралық 20-шы турнир өтті. Турнирге қазақ күресінен 2002-2003 жылғы туылған жасөспірімдер қатысты. Екі күнге жалғасқан турнирдің басты жүлдесі жеңіл автокөлік. Бақ сынауға Өзбекстан, Тәжікстан елдерінен 300-ге жуық спортшылар келген. Олар толық салмақты дәреже бойынша сынаққа түсті. Бұл жарысқа қатты дайындықпен келдім. Финал 5 жекпе-жек өткіздім, 5-еуде оңай болған жоқ. Есіркеп Батыр турниріне былтырғы жылы қатысып жеңіп қалған тұғым. Биыл міне чемпион болдым. Айта өтейік, турнир қорытындысы бойынша түйе палуан атағын Түркістан облысынан Ергешбаев Дінмұхаммед иеленді.